Қауіпсіз өнімді таңда бүгін осында Атаумен облысы орталығында кезекті акция өтті. Шара барысында ұлттық сараптама орталығының жергілікті филиалының мамандары Алтынарман базарында болып азық-түліктерге сынама жасады. Сөреге қойылған тауардың сапасы сын көтереме. Толығырақ келесі бейнематериалда. Біз қаламыздың сауда нүктелерінен күнде азық-түліктің сан түрін сатып аламыз. Мысалға қарапайым алман алайық. Сол жемістің сапасына сауда барысында 100% көзіміз жетпейді. Яғни оны қаншалықты піскен піспегендігін білмейміз. Міне бүгін мына сауда нүктесінде тамаша акция ұйымдастырылып жатыр. Сол шара барысында тұрғындар алманың қаншалықты сапалы екендігіне сараптама жүргізу арқылы көздерін жеткізе алады. Ұйымдастырылған акция қауіпсіз өнімді таңда деп аталды. Шара халық көп жүретін Алтынарман базарында өтіп жатыр. Тексеріс жұмыстарын ұлттық сараптама орталығының жергілікті филиалының өкілдері жүргізеді. Мамандар азық-түліктің сапасын тегін анықтап бермек. На безопасность пищевой продукции. Өнімнің қауіпсіздігін анықтауға арналған акцияға кез келген тұтынушы қатыса алады. Адам өзі сатып алған тауарды мамандарға әкеліп сынама жасатуға мүмкіндігі бар. Қызметкерлер азық-түліктің құрамындағы нитраттың мөлшерін анықтайды. Микробиологиялық сараптама жүргізеді. Бұның бәрі тұрғындардың ішек ауруларына шалдықпай денсаулықтарын сақтаулары үшін өткізіліп жатыр. Акция барысында ақылатты жандардың көмегіне бірен-саран адам ғана жүгінді. Солардың бірі Анастасия Ракова. Ол банан өніміне сынама жасатты. Жемістің құрамындағы нитрат мөлшерін тексерген мамандар өнімнің сапасы жақсы екенін айтты. Да, надо, желательно. Өз басым мұндай акциялардың жиірек өткендігін қалаймын. Қоғам үшін маңыздысы. Мұндай шаралар арқылы сатып алған азық-түлік жеуге жарай ма, жарамай ма, соны біліп аламыз. Мамандар көкөністен бөлек шұжық, кондитерлік өнімдерді де тексерді. Тағы сүттің құрамына да сынама жасады. Мәселен, қазір сарапшы ақтың қышқылдығын анықтап жатыр. Ол үшін жұмыс барысында арнайы қондырғыны пайдаланды. Опускаем лакмусовую бумажку, индикаторное молоко. Қолымыздағы индикаторлық қағазды сүтке батырамыз. Оны 1-2 секунд ұстаймыз. Кейін қағазды сілкейміз. Сүртіп артық заттардан арылтамыз. Бұдан соң тағы бір мұқият сүртеміз де шкалаға қараймыз. Сынама алған өнімнің түсі сапалы сүттікімен бірдей. Яғни оны тұтынуға болады. Жалпы жыл басынан бері өңірде қауіпсіз өнімді таңда акциясы 123 рет ұйымдастырылыпты. Онда қызметкерлер 1100-ден аса сынама жасаған. Нәтижесінде денсаулыққа зиян келтіретін бірде-бір тауар анықталмаған. Байболат Бектемірұлы, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна.